Нөмірі 1083 есепте былай дейді. Координаталық жазықтықта M, N, K, L ұштарының координаталары бойынша M, N және K, L кесінділерін сызып, олардың қиылысу D нүктесінің координаталарын табыңдар дейді. Енді бірінші сызамыз. Так, минус 2-де минус 3. Бөлек тақырыпта түсіндірген едім. Минус 2-де минус 3 болса, ол не болады? X-ы бойынша минус 2, Y-ы бойынша минус 3. Міне бізде мына жер болады, қиылысқан жері. Сонда бұл бізде M нүктесі болады. 2-де 4. 2-де 4. X-тің бойынан 2, Y-тің бойынан 4. Екеуінің қиылысқан жері. Міне мынау бізде N болады. Минус 3-де 4. Демек, минус 3-де 4. Ол былай қарай, жоғары қарай кетеді. Кішкене менде қисық кетіп қалуы мүмкін. Енді дәптерде тор көзбен сызған кезде тура қисық болмай, өте жақсы әдемі болып шығады. 3-де 1. X-і бойынша 3, Y-і бойынша плюс 1. Міне жоғарыға мына жерде болады. L. Енді екеуін қиылыстырамыз. M, N және K, L кесінділері дейді. Міне M, N кесіндісін егер қосатын болсақ, бұлай болады бізде. Ал K, L-ді қосатын болсақ, бізде онда K мен L-ді қосатын болсақ, бұлай болады. Енді дәптерде тура нақты шығады. Менде де енді шықты, бірақ міне шықты. Бір, мына екеуінің қиылысу нүктесі D болатын болса, D қиылысу нүктесі, D-ның координатасы қандай болады? 1-де 2. Міндетті түрде тақырыпта айтқан. Бірінші X-тің мәні, одан кейін Y-тің мәні деп. D нүктесі ол бізде қиылысу нүктесі болады. Қиылысу нүктесі. M, MN және KL кесінділерінің қиылысу нүктесі деп толық жазсақ та болады.